Армағайын эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. 29 күнге созылған қасиетті Рамазан айы да аяқталды. Биылғы айт намазы жергілікті уақыт бойынша таңғы 6-да оқылды. Түркиядан отанымызға оралған оралман отбасы жергілікті биліктен көмек сұрап отыр. 10 жылдан бері жылжымаған баспана кезегін реттеп, ең құрмағанда айт мерекесінде шенеуніктер өздеріне назар аударса деп тілейді. Қызыл кітапқа енетін жануарлар жыл сайын артып келеді. Тау тасыда жортып жүретін арқардың өзі аймағымызда азайып кеткен. Жиырма тоғыз күнге созылған қасиетті Рамазан айы да аяқталды. Биылғы айт намазы жергілікті уақыт бойынша таңғы 6-да оқылды. Орталық мешітке жиналған жамағатта есеп болмады. Ең маңызды мерекенің бірі қасиетті құрбан айт туралы тілші репортажында. Қалам, ол мерекелерден артық осы екі мерекелерді. Үш күнге созылатын мейрам әр мұсылманның асыға күтетін мерекесі. Таңғы 6-да айт намазы басталар уақытта Алла үйіне келген қарашаның қарасы қою. Мешіттің ішінде ине шаншы жер болмады. Облысымыздың бас имамы құрбан айттың қасиеті жайында жиналған жамағатқа уағыз айтты. Сол түнде Алла субханаху ва тағала сұрайды екен. Осы мені кешірім сұрайтындар бар ма? Бар болса, сұрасын. Таңсәріде мешке қалқпен бірге келген облыс әкімі Нұрмұхамед Әбдібеков те қарағандылықтарды мейраммен құттықтап, жылы лебізін білдірді. Халықтың асыл дінімізге деген құрметінің жыл санап артып келе жатқанын, ішке сыймай сыртта тұрып таң намазын оққан жұрт дәлелдеп отыр. Намаз оқылып, тасбих тартылып, құрбан бағышталған соң келген жамағат арнай жайылған дастарханнан айттық дәмі ауыз дейді. Осы үш күн айт мерекесі болады, осы жаңағы дастарханымызды жайып, үш күн бойы жайылмай қонақтарды күтіп. Құлшылығын орындап Алла үйінен ажарланып шыққан халық ұлттық ойындардың куәсі болды. Кейбірі құрбандық шалуға бет алды. Құрбан айттың құдіреті тек мал сойымен шектелмейді. Бұл күні пендешілікпен, мәрттіктің, жомарттықпен, сараңдықтың таразыланатынын ұмытпайық. Гүлназия Мейірханқызы, Олжас Қаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Барша мұсылманның бір ай оразадан кейінгі айт мерекесін Ботақара кентінің халқы да атап өтті. Айт намазы таңғы 6:30-да жамағатпен аудандық мешітте оқылды. Хан мен қараны теңестіретін намазда аудан басшылары мен тұрғындар сапқа тұрып парызын орындады. Жалпы 200-ге тарта адам сиятын мешітке 100-ге тарта жамағат жиналды. Имамға ұйыған жұрт айт намазында еліміз бен жерімізге жаратқаннан жақсылық тілеп дұға жасады. Өзге ұлттар көп тұратын өлке болғанмен аудан халқы жылдан жылға имандылыққа бет бұрып келеді. Рамазан айында бір күн босамай мешітте ауыз ашар берілді дейді Бұқар Жау мешітінің бас имамы. Әрбір мекеме осы жерде осы ораза ұстаған ақсақалдарымыздың ақпатасын аламыз деп Рамазан айына құрмет көрсетіп, ақ дастархан жайып күнделікте осы жерде ауыз ашар беріледі. Бұл енді өте бір сондай бір жақсы бастама болып, жылдан жылға жалғасын тауып жатыр. Намаздан кейін негізінен ұлттық спорт түрлері өткізілді. Атап айтқанда қол күрес, арқан тарту, асық ату, тоғызқұмалақ, теннис ойындарынан сайыскерлер өзара сайысты. Баста! Рүстем Акошев аудандық мешіттің наиб имамы, жылдағы спорттық шараларға белсенді қатысып келеді. Осы жолда бірнеше спорттық ойындарға қатысып, өзінің салауатты өмір салтын ұстанатын тағы да бір дәлелдеді. Ал өзі қол күрестен бірінші орынды иеленді. Өзімізді осы мешіттің атынан және осы жамағаттың атынан қол күрестіріп, жаңағы спорттық шараларға қатысып отырмыз. Жылда осы айт уақытында, айт намазынан кейін осы спорттық шаралар өтеді. Акиматпен қосылып, аудандық халық бар, жамағат бар, бәрін қосылып осы спорттық шараларға өткіміз. Жыржыс қажы мешіті әр діни мерекені халықпен бірге атап өтеді. Қадыр түнінде де білім сайыстары ұйымдастырылып, викториналық сұрақтарға жауап бергендерге сыйлықтар үлестірілді. Сондай ақ мешіт тарапынан демеушілердің көмегімен жағдайы төмен отбасыларға жәрдем беріп, оқушылар мектепке баратын кезде мектепке жол акциясына да атсалысып келеді. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Ал Түркиядан отанымызға оралған оралман отбасы жергілікті биліктен көмек сұрап отыр. 10 жылдан бері жылжымаған баспана кезегін реттеп, ең құрмағанда айт мерекесінде шенеуніктер өздеріне назар аударса деп тілей. Өйткені оралман ағайын бөтеннің есігін сығалап, бес балаға алатын жәрдемақыға ғана күн көріп келеді. Көп балалы отбасын ұлық мерекесімен құттықтап, біздің түсірілім тобымыз барып қайтқан еді. 9 жасар Асадулла діни есігін ашқалы өзгенің босағасын паналап, өз үйін армандаумен өсіп келеді. Ойын баласы болғанымен жоқшылық ерте есеткендей. Үлкейгенде құзырлы органда қызмет етемін. Атанамды өзім бағып, пәтер алып беремін дейді. Таршылықтың азабын әбден тартқан бала көңіл тіпті жасықтанып қалғандай, үлкен нәрсені алуды да ойламайды. Өйткені әке шешеме ауыр тиет дейді. Мен бабамнан қиналдым. Бізге барлық нәрсе. Ұшық отбасы Түркиядан ата жұртқа 1999 жылы қоныс аударған. Содан бері бір баспанаға ғана зар. Пайғамбар жасындағы отағасы етікші. Күнделікті табатын 500-600 теңгеге шайсуын айырады. Ал 5 бірдей балаға берілетін үкіметтің 8000 жәрдемақысына оқу құралдарын алатын көрінеді. Шүкіршілікпен өз өздерін жұбат келген әулет кейде нансыз қалатын кездер де болады дейді. Үй берілсе бізге. Бір жағдайымыз жасаса, үйіміз болса, аштық, тоқтық бірнеге қыларымызды соң өзіміз. Әр бақытта барамыз, құр ауызбен шығарса, ендігі жылы беріледі дейді, о жыл барамыз, арғы жылы қалады, сонымен келеді, әлді 400-500 адамның кейінгеміз. Отанасының еңбекке араласуға денсаулығы жарамайды. Сондықтан да қаладан пәтер жалдап тұруға қалталары көтермейді. Ал осыдан 13 жыл бұрын жергілікті әкімшілік тарапынан берілген үйлерінің ескі қожайындары шығып, қыстыгүні далада қалған. Содан бері бір атқамінер қамқор пейіл көрсетпеді деп ашулы. Бұл шық болып жатқан үйді біз ремонттап кірдік. Қарызын бәрімен жүгіріп жүріп жойдырдым. Үй тап-таза болды. Тек атыңа алу ғана қалды. Келді де алып қойды. Егесі. Отбасы шаңырақтарынан қағылғалы 10 жылдан бері көрінгеннің есігін қағып, көшіп қонып жүр. Үйгездегі со бойы жылжымай, зейнет жасына да келген. Қазір ағайынның үйін паналап отыр. Олардың қысқы соғымы да, жазғы сорпасы да мына қояндар. Ал асына арқау тағы егістіктері бар. Базардан сатып алуға көп ақша керек. Сен балдағы жеміс осылады, үзіп беріп отырады. Бір алладан жақсылық күткен отбасының түгелі дінге берік, ораза ұстап, намазға жығылады. Ал әулеттің сүт кенжесі Асадулла бізге терде ғана. Жоғардағы ағалар көкем екеумізге жеке бөлмесі бар үйді уәдеткен еді, тездетсінші деп өтінді. Егер осы әулетке қандай да бір көмек қолын созамын деушілер болса, біздің редакциямызға хабарласуларыңызға болады. Гүлназия Мерханқызы, Айдын Жахан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль, сауда белгілермен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Қарағандыда түсті диодты шамдар жасайтын зауыт іске қосылмақ. Ал Жезқазған қаласында нан мен кондитерлік өнімдер шығаратын цехтің құрылысы жоспарлануда. Осы және басқа да өндіріс жобалары облыс әкімінің қатысуымен өткен жиында қарастырылды. Арнайы Сарыарқа экономикалық аймағының қатысушысы ретінде қаралған жобаны Эколампа зауыты жауапкершілік шектеулі серіктестігі қолға алған. Көшелерді түсті диодты шамдармен жарықтандыру бойынша іске асырған инвестициялық жобаның жалпы құны 120 миллионнан астам теңгені құрап отыр. Жылына 10 мың жарық шамын шығаруды жоспарлап отқан зауыт шамамен 25 адамды жұмыспен қамтамасыз етпек. Жобаның мақсаты жарық шамдармен қазақстандық компанияларды қамтамасыз ету. Өнімдерін 60% айналымға енгізу үшін мұнай компанияларымен қатар мемлекеттік мекемелер тартылады. Қытайдан алынған сапасы сын көтермейтін шамдарды ығыстырып, отандық өнімді қолдау үшін біз осы зауытты іске қоспақпыз. Ал Жезқазған қаласында салынатын нан мен кондитерлік өнімдер шығаратын цех сапалы өнімен Сәтбаев пен Ұлытау ауданын толық қамтамасыз етуге қауқарлы болады. Жалпы құны 134 миллионға жуық теңгені құрайтын жобаның өндіріс қуаты жылына 30 тонна нан өнімдерін шығару. 20 адамды жұмыс орнымен қамтамасыз ететін бизнес жоспарды Әжиев жеке кәсіпкерлігі дайындаған. Жоба индустриализация картасына енгізілетін болды. Цехті іске қосу 2016 жылдың қазан айына жоспарланып отыр. Бүгінгі таңда цех ғимараты құрылысы аяқталып, қажетті құрылғылар алынған. Ал бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында Ақтоғай селосында 8 бөлмелі қонақ үй құрылысы мен Теміртауда салынатын жаңа супермаркеттің жобалары қарастырылды.
Управление предпринимательства направить. Бизнестің жол картасы 20-20 бағдарламасы бойынша қаралған жобалар тізімі кәсіпкерлер басқармасына және жобаларды іске асыру үшін даму кәсіпкерлікті дамыту қоры мен екінші деңгейдегі банктер аймақ қала әкімшіліктеріне жіберілсін. Жиында бірқатар жобалар мақұлданды. Атап айтқанда, Азимут геология жауапкершілік шектеулі серіктестігі геологиялық қазба жұмыстарын іске асыру үшін арнайы техника мен құрылғыларды алу бойынша өтініші қабылданды. Бұдан бөлек, Шахтинскідегі сауда үйін ашуға арнайы жылжымайтын мүлік сатып алу мен Теміртаудағы қоғамдық монша құрылысы, қаңылтыр өнімін іске асыру өндірісіне арналған цех құрылысы жобалары да қаралды. Нұрлат Қонысбай, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облысымыз бойынша әлеуметтік экономикалық өсудің соңғы жарты жылдықтағы қорытындысы талқыланды. Онлайн режимінде өткен жиында барлық аудан басшылары қатысты. Экономика және қаржы басқармасы жетекшісінің мәліметінше жарты жылдық қорытындысы бойынша өнеркәсіптік салаларда алға басушылық басым. Аймақ экономикасының өсу қаншалықта қарқын алуда және ол бүгінгі таңда қанша пайызды құрап отыр? Бұл сауалдардың жауабын тілшіміз біліп қайтты. Соңғы жарты жылдың қорытындысы бойынша облысымызда жалпы өндіріс көлемі 12,2%-ға өскен. Жыл басынан бері индустриялау картасы бойынша 33,5 миллиард теңгенің өнімі шығарылған. Бұл көрсеткіш барлық өнеркәсіп көлемінің 5,5%-ын құрайды. Агрокәсіптік кешен бойынша барлық өндірілген өнім құны 44 миллиард болды. Кәсібін дөңгелеткен шағын және орта бизнес субъектілерінің жұмыс нысандарының сандық пайыздық көрсеткіші де біршама артқан. На 12,4%. Жұмыс істеп жатқан орта және шағын кәсіпкерлік нысандардың саны 12,4%-ға артып, ол 91,1 бірлікті құрап отыр. Ал тұтыну тауарларын бағасы төмендеген. Биылғы жылы бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасына аймақ бойынша 107 жоба енгізіліп мақұлданған. Арнайы жобаларға берілген жалпы инвестиция құны 2,5 миллиард теңгені құрап отыр. Бұл 700-ге жуық жаңа жұмыс орнының ашылуымен қамтамасыз етіледі деген сөз. Сауда көлемі де артып, ол бүгінгі таңда 268,3 миллиард теңге болды. Сондай-ақ ішкі сауда айналымы да жоғарғы көрсеткішті көрсеткен. Объем внешнеторгового оборота составил. Ішкі сауда айналымы 2,5 миллион ақш долларын құрап отыр. Ал нақты есеп бойынша негізгі капиталға құйылған қаржы 158,8 миллиард теңге. Ал өткен жылмен салыстырғанда құрылыс жұмысының көлемі 78,1%-ға артқан. Өңірдегі барлық 18 аймақ облыстың индустриалдық инновациялық даму бағдарламасына енгізілген. Жобалардың барлығы өндірістің 12 саласы бойынша ұсынылған. Айта кету керек, индустриялау күні қарсаңына орай ArcelorMittal Теміртаудағы нөмір 3-ші домна пешінің модернизациялау жұмысы аяқталып, жалпыұлттық телекөпір кезінде елбасыға таныстырылды. Бұл жобаның жалпы құны 170 миллион ақш долларын құрады. Сондай-ақ, индустриялау картасына кірген 10 жобаның алғашқысы өз жұмысын бастады. Ол Шахтинск қаласында орналасқан Қазстроймарт жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Жобаға кеткен қаржы 500 миллион теңгені құрап отыр. Ол 118 жаңа жұмыс орындарын қамтымақ. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббас, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қызыл кітапқа енетін жануарлар жыл сайын артып келеді. Таутасты жортып жүретін арқардың өз аймағымызда азайып кеткен. Көк қырандар мен байтақ даланың киесі саналатын арқар киік жазықсыздан жазықсыз құрбандыққа шалынуда. Сайын даланың сәнін кіргізетін аңқұстың жоғалып бара жатқаны кімді де болсын еріксіз ойландыратындай. Қарағандылық орман және аң шаруашылығы аумағы инспекциясының мамандары қызыл кітапқа енген аң құстарды есепке алды. Олардың ішінде безгелдек, тала қыран, сұңқар сияқты құстар бүгінде көзге сирек түседі. Ал таудағы арқарлардың өткен жылдары 135 мың жойылып кеткен, бүгінде 600 мыңдай ғана қалған. Көпшілігі антропогендік әсерден орын алуда. Адамдар отыршы жұртқа айналғандықтан құрылыстар салынып, аңдардың жайылымы қонысы тарылуда. Оған қоса браконьерлер табиғат байлығын аялауды білмейді. Кез келгенін аямай қырып салады. Олардың қымбат терісі, мүйізі етіне қызығып, мол пайда тапқысы келеді. Хайуандардың ішінде Сахараның еркесі еліктердің себепсізден бірден азайып кетуі табиғат қорғаушыларын тығырыққа тіреуде. Мемлекет 2001 жылдан бері ақбөкендерді қорғауға 14 миллион теңге бөлген. 2005 жылы тағы да үстеме қаржы қосылды. Бүгінде киіктер қызыл кітапқа ене қойған жоқ. Алайда жаппай қырылуы қауіпті жағдайға жеткізуі мүмкін. Особенно в связи с падежом. Ең бастысы біз қажет шараларды қолданып отырамыз. Өздеріңіз естіп жатқанда киіктердің биыл жартысына жуығы құрбандыққа шалынды. Әлі себебі де анықталған жоқ. Бетпақдалада былтыр 216 болса, биыл 134-ті ғана қалған. Қоршаған орта қызметкерлерінің есептеуінше Балқашта да балықтар сиреп барады.
олардың ішінде асыл тұқымдылары жоғалуға таяу. Қазақстанда бекіре тұқымдас балықты аулауға тыйым салынған, ал тыйым салынған табиғат байлығын құртуға ұмтылғандар жоғары деңгейде айыппұл төлейді. Сондықтан даламыздың аң құстарын қорғауға осылай қатаң шара қолданбаса, ертең өкініп қаламыз дейді сала мамандары. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімі болашақ бағдарламасымен шетелде оқитын жастармен кездесті. Аймақ басшысы әлемдегі үлкен университеттерде білім алған жастарды мемлекеттік қызметке жұмыс істеуге шақырды. Тіпті өңірдегі әкімнің орынбасары қызметін атқаратын Әнуар Ахметжановтың шетелде оқып, облысымыздағы білікті кадрға айналғандығын да мысалға келтірді. Проблема есть, но может быть теми интереснее работать, когда есть вызовы, на которые надо отвечать. Ондаған болашақ стипендиаттары мен түлектері аймақ басшысымен кездесуге әкімшілікке жиналды. Жалынды жастардың тың ойлары да келешекке жарқын жол салатында еркін тақырыпта қозғалды. Шет өңірінің тумасы Олжас Сүлейменов 8 жыл Қытайда оқыған. Ол мектепте оқып жүргенде ауданды өркендету жоспарлапты. 25 жастағы Олжас Біріккен ұлттар ұйымының 3500 үміткер қатысқан шығармалар сайысында жеңімпаз атанған. Онда Global Citizen, әлемдік азамат деген шығармасы жоғары бағаға ие болыпты. Сондай-ақ әрбір қазақстандық бұл атауға лайық деп санайды. Өзге елде сұлтан болғанша өз елінде ұлтан бол дейді. Әрине ұсыныстар түсіп тұрады. Жаңа Қытайда жүрген кезде Қытайдан да түсіп тұрады. Ресейден басқа елден ұсыныстар түседі. Ол мен ғана емес, жаңа ақшыда басқа жақта оқитын студенттердің бәрін кездесетін жағдай. Біз енді мемлекет қаражатына оқығаннан кейін жаңағы жалпы болашақпен оқысаң да өз қаражатына оқысаң да біз ол парызымыз елге келіп осы елде жұмыс істеу парызымыз деп есептейді. Болашақтықтар өңірдегі жұмыспен қамтуға ерекше ықыластарын білдірді. Көпшілігіне көрші мемлекеттерден ұсыныстарда түскен дейді. Президент мемлекеттік қызметке тұрамын деген барлық жандарға заңның бірдей екендігін шегелеп айтқан. Онда әрбір үміткер тест тапсырып, одан кейін комиссия мүшелерімен сұхбат жүргізеді. Қарағанды облысында қарап, өздерімізді мысалы біздің арамызға шақырып, кім келе алады, оқуларыңызды бітіргесін. Өздеріңіз сияқты мына жоғары білім алған, бүгінгі мына әлемді көріп, бүкіл әлемде қалай жұмыс ұйымдастырылып жатыр, соны білетін адамдар жұмыс істеу керек. Отырыс ұзаққа созылғанымен ел болашағы үшін өте маңызды шараға ұласты. Жастар жиын барысында шетелдегі дамыған кәсіпкерлік бағдарламаларын елімізде қалыптастыруды қозғады. Сонымен қатар шетелдегі әріптестермен келісім шарт жасасып, делдал болуға және жаңа жобаларды үйлестіруге болатынын да жеткізді. Түлектерді облыс әкімі арнайы жұмысқа шақырды. Шенеуніктер еңбек жәрмеңкесін өткізгенде осы жастарды жұмысқа тұрғызуды ескеру керектігін де атап өтті. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бұрынғы премьер-министр Серік Ахметовтың ісі қаралатын сот залы анықталды. Ол үшін облыстық алқабилер залы арнайы таңдалыныпты. Сот процесі алқабилер залында өткенмен атышулы іске билер емес судья Исламхан Есенбаев төрелік етеді. Қарағанды облыстық соттың баспасөз қызметінің хабарлауы бойынша шілденің 13 күні қылмыстық істер бойынша мамандандырылған ауданаралық сотына түскен 150 томдық қылмыстық іспен танысып жатқан көрінеді. Бұдан кейін аталмыш қылмыстық іс сот өндірісіне жіберіледі. Естеріңізге сала кетсек, қозғалған қылмыстық іс бойынша экс-премьер-министр Серік Ахметов, облыстың бұрынғы әкімі Бауыржан Әбдішев және қала басшысы Мейрам Смағұловтан өзге 18 адам айыпталушы орындығына отырады. Оларға қызмет бабын асыра пайдаланып, бюджет қаржысын ұрлады, кәсіпкерлік қызметке заңсыз араласты деген айып тағылып отыр. Әзірге сот отырысының алдын ала тыңдалымы 27 шілдеге жоспарланған. Спорт жаңалықтарына кезек берейік. Қарағандылық Шахтер футбол клубына 600 мың теңге көлемінде айыппұл салынды. Себебі аталмыш команданың жанкүйерлері премьер-лига ойындары барысында төрешіні балағаттаған көрінеді. Бұл жағдай футбол лигасының 19-шы тур аясында алматылық Қайратқа қарсы болған ойында орын алған. Кездесу барысында қарағандылық жанкүйер ойын төрешісіне балағат сөз айтып, тіл тигізген нәтижесінде ойын бақылаушылары осы әрекет үшін қарағандылық клубқа 600 мың теңге көлемінде айыппұл салды. Дегенмен Қайрат клубы да жазадан құтылмады. Алматылық ұжымның жанкүйерлері пиротехникалық заттар қолданған үшін оларға 150 мың теңге көлемінде айыппұл салынған көрінеді. Әр ойынның барысын бақылайтын өкілдер болады. Жанкүйерлердің мұндай қитұрқ әрекеттері ойын барысында орын алуы мүмкін. Және ол ойынды бақылайтын бақылаушының хаттамасында жазылады. Қайратпен болған ойында дәл осы жағдай орын алды. Біздің жанкүйерлер намысқа тиер сөздер айтты. Әр ойында мұндай жағдайлар орын ала береді.
оған біз келіспейміз. Және салынған айыппұлды төлемес үшін біз өз тарапымыздан жағдайды қарастыратын комиссияға апелляциялық шағым бердік. Бүгінгі күннің өзекті мәселелері осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, 42 06 49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше.